Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін глюкозный сироптан және де изомальттан леденцы жасаймыз. Ол үшін бізге ең алдымен бәрін дайындап алуымыз қажет. Бізге міне керегі глюкозный сироп. Міне дәл осындай болады. Пакнаждікі. Және де изомальт. Бұл екеуінде кулинарный дүкендерден алсаңыздар болады. Және де міндетті түрде бізде мынандай коврик қажет. Яғни леденцийдің формаларын келтіріп жасау үшін. Әртүрлі мынандай силиконовый дайын формочкалар да болады. Осындай алсаңыздар да, осының үстіне құйып істесеңіздер де болады. Және де әртүрлі пищевой красительдер. Яғни қай түсте өзіңіз боясыз, соның бәрін алдын ала дайындап аласыз. Шпажкалар, яғни осының үстіне леденциларды қоямыз. Және де бетіне себетін әртүрлі посыпкалар. Бәрін дайындап қоюымыз керек, өйткені леденций жылдамдықты қажет етеді. Сондықтан тез қимылдау үшін бәрін көз алдыңызға әдемілеп дайындап қоясыз. Міне дәл осындай шоңғы ыдысқа изомальтымызды саламыз. Баяу отқа қоямыз. Ерігенше жақсылап араластырамыз. Мен қызыл түс қостым. Бір тамшы ғана қосасыздар, көп емес. Жақсылап араластырып, бірден формаларға құямыз. Яғни тез қимылдамасаңыздар, бұл қатып кетуі мүмкін. Яғни қатқанша өздеріңізге керек формаға келтіріп алу қажет. Мен шеңбер, жүрекше және жұлдызшаға құйдым. Бірден шпажкамызды саламыз. Яғни бірге қатуы керек. Үстіне өздеріңіздің қалауларыңызша посыпкалар әртүрлі. Бірден қатып кету үшін тез-тез үстіне себу керек. Он 15 минуттан кейін міне дайын болып тұрады. Осылай әртүрлі түсте керек формаларды шығарып алсаңыздар болады. Енді глюкозный сироппен жасап көреміз. Ол үшін бізге 100 грамм глюкозный сироп алдын ала құйып алдым. Оның үстіне 70 грамм су құямыз. Және де 220 грамм қант саламыз. Баяу отқа газға қойып, жақсылап араластырамыз. Енді бұны жақсылап араластырамыз, біраз қасында қарап тұруымыз қажет. Суық су дайындап қоямыз, яғни дайын болғанын тексеру үшін. Шпажкамызды араластырып, бірден суық суға саламыз. Сол кезде қолымызға жабысып, ұзын болып шықса, онда дайын болды деген сөз. Бұл әлі дайын болған жоқ, сонысын тағы да қайнатамыз біраз. Міне, дәл осындай ұзын болып, созылып, қатайын деген тұрса, онда біздің сиропымыз дайын болды. Бірден оттан алып, формаларға осылай құйып шығамыз. Мен ешқандай краситель қоспадым. Ақ түсті леденций қажет болған жағдайда бірден өзін осылай қатыра берсе болады.
Одан кейін қалғанына сары түсін қосып, сары түсте формалар жасадым. Бұл енді балалар тортын әсемдеу үшін өте қажет декорға жатады. Сондықтан да жасап көрсеңіздер болады. Қиын емес. Ұнаса лайк басып қойыңыздар. Көп рахмет.